Ассалаумағалейкум, жігіттер! Қалайсыңдар? Амансыңдар ма? Че там, жігіттер, не істеп жатсыңдар? Қалайсыңдар? В общем, жігіттер, менің не скиніме мән бермей ақ қойың, мен скин қуып жатыр өзімен өзі. В общем, бүгін алдыңғыдай Казбек емес, енді новый серверге көштім. Бұл сервердің аты Хардмен. Бұл серверде бүкіл гриф, яғни сіздерге ұнайды бұл гриф сервер. Егер сіздер арнаға жазылмаған болсаңыздар, арнаға жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Алдан конкурсқа ешкім қатыспады, сондықтан тағы мен сіздерге бір апта уақыт беремін. Телеграмға, мен телеграмға жазасыздар, мен қатысамын, мен қатысамын деп, и мен сіздерді колесо фортунамен айналдыратын боламын. Ал ешкім қатыспаса, ну, білесіздер енді, отказ. В общем, жігіттер, бұл жақта прям соска заттар бар. Ал плагиндерді соска. Енді сіздер арнаға тіркеліп, лайк бассаңдар, мен бастаймын. Кеттік. В общем, жігіттер, мінекей, мынау біздің Хардмен, яғни бұл жерге сіздер кірген соң авто спавн ашасыздар. Міне, спавн десеңіздер, спавн шығады. Енді мына сол жаққа бұрылсаңыздар, спавнда Хардмен топ убийцы, яғни бұл орыс, былайынша главасы қазақ, но орысша қылып ашқан. Мінекей, мои убийца, яғни кім көп өлтіргендер деген сияқты ғой, мінекей. Ал мына жақта кім онлайннан кім мықты деген сияқты бұл, яғни кім неше сағат ойнаған, бүкілін айтып отырады. Мына жақта неше рет өлгендерін айтады. Енді осы жақтан шама мына жаққа қарай жүріп, мына жаққа барсаңыздар, бүйтіп айналып жүрсеңіздер, аукцион шығады, яғни бұл жерде сіздер выживание болуларыңызға болады. Яғни, достар, мінекей, осындай игроктар да болады, яғни фермер. Фермер, достар, бұл жерде тоже выживание болып істейді. Яғни мен сіздерге қазір көрсетіп кетейін. Мінекей, жігіттер, фермер. Бұл фермерде тоже квесттер бар, яғни бұларды орындасаңдар, сендерге тоже заттар беретін болады. Обмен сена дейтін бар, мінекей, осылармен обменять етуге болады. Ал сіздерге аукцион көрсетіп кетейін. Аукцион басасыздар, мінекей, ешқандай аукционда зат жоқ. Аукцион сату үшін заттарыңды аук sell, затың бағасын и затыңды қолыңа ұстап тұруың керек, мінекей. Немесе түсінбей жатсаңдар, аук деп жазасыңдар, мінекей, откроет аукцион аук дейсіңдер, продать предмет аук и вернуть на предмет аук back дейсіңдер, back. В общем, и жаққа промо жүрсеңдер, сендерге донат кейс шығады алдарыңнан. Яғни бұл жақта VIP, премиум, админ, кинг, яғни бір кейс 40 рубль, достар, сатып алу. Осы, яғни автодонатқа жазасыңдар осыған, Хардмин п донат ру деп, яғни Гуглға жазсаңдар, сіздерді сайтқа береді. Сол бірінші сайтқа кіресіңдер и істейсіңдер. Донат, автодонат сатып алуға болады. Мысалы, қараңдар, былай, ойбай, қатып қалды ғой. Премиум, админ, яғни маған вип түсті, достар, вип, вип, вип түсті. Яғни тағы айналдырып көрейік не түсетінін. Яғни сіздер тағы андай, ой, керемет зат түседі деген соған мен де ашып көрейін не түсетінін. Вот, админ, яғни бұл қалай жазылады? Мінекей, админ. Енді тағы не көрсетіп кетейін? Мына жерде мини пвп бар. И мына жерге кірсеңіздер, мына жерде магазин бар, мінекей. В общем, осы жерде магазин бар. Мынау жақта, осы жақтан мынадай TNT сатып алуларыңа болады. Бұл TNT жарылады, әрине. Мен сендерге қазір көрсетейін қалай жарылатынын. Яғни бұл спавнда ғана жарылмайды, қалған басқа жерлерде жарылады. Мінекей, қарап тұрыңдар. Вот, в общем, осылай жарылады. В общем, мына жерді көрсеттім сендерге, мына жерді көрсеттім. И мен сендерге тағы не көрсетейін? Мына жерде зачарование бар. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп басып, сендер ақшамен немесе железомен немесе, не дейді аты, тағы басқалармен істей бересіңдер. В общем, мына жақта PvP арена, шайқасасыңдар. Яғни бұл жақта PvP система, астында КПС көрсетіп тұрады. Яғни қазір көрсетемін. Яғни, достар, бүйтесіздер, міне, КПС былай көрінеді. Мысалы, мінекей, мінекей, КПС көрініп тұр. Яғни бұл менің кланымда қазір. Негізі мен бұны кланнан киіп кетемін и сіздер қалай көрсететінін, қалай комбода ұстау керегін айтамын. В общем, достар, мынадай, мінекей, қара, достар. В общем, астында КПС бәрі көрсетіп тұрады бұл жерде. Мінекей, мінекей, астында КПС бәрі көрсетіп тұрады, достар. Рахат бұл жерде комбоның, яғни PvP система әдемі, яғни әдемі қылған PvP система бәрін. Маған, өз басым, өзіме ұнады. Яғни PvP жігіттер біледі өздері қандай екенін. И мынаумен шығып прямо мына жаққа барамыз. Мына жаққа барған соң, бізде алдымыздан, жігіттер, не күтеді деп, мына жаққа бармай ақ қояйын, мына жаққа барайын. Біздің алдымыздан фермер күтеді, достар. Яғни бізде фермер сату ғой енді. Үстіне алсаң, мына жақтан, мысалы, рудалар аласың и мына жаққа келесің да сатасың. Ал фермер болсаң, мына жақта пшеницаларды, мынадайларды, мынадайларды сатасың, сатасың и ақша аласың да, байып жүресің ғой, в общем, көшеде ше. Тағы не айтайын сендерге? Не айтайын, тағы не айтайын? Тағы не айтып кетейін, тағы не айтып кетейін? Айтатын зат қалмады ғой. Мына жақтан, достар, квест бар, ақбаш, мына жақта. Так, мінекей: «Выполните мой задание, ты будешь получить больше денег. Нужно принести немного досок для нового дома», — дейді. Яғни бұны жеткізіп тастасаңдар, сендер ақша береді. «Наборы спартанов», — дейді. Мінекей, достар, мына жақта наборлар бар, ақбашы, керек десеңдер. Титана дейді, набор титан. Мінекей, достар, титан наборы әдемі екен, иә. Бұл бірақ 320 мың. Сатып алса ғой, мен үшін ақша не жалко. Бүйтіп киіп ала салайын до конца. Мына жерде, достар, трешкуник бар. Трешка шкулки, шкулки ма, қандай? В общем, бұл жақта үшеуін, біреуін таңдайсың и ақша ұтасың. Мен, мысалы, ұтылып қалдым сол сияқты. В общем, бұл жақта сөйтесің. В общем, жігіттер, бүгін осындай видео болды. Сендермен бірге болған мен, Мәке. В общем, давайте, келесі видеоға көріскенше. Келесі видеода мен гриф түсіретін боламын, иә, грифер шоу, яғни телефонмен көреміз енді. Ну ал, давайте.